Kımbatı körermen, Simi köşelerinin yollarında kölük jürgüzüşü nazik jandılardı bayqap jatamız. Bugün solardın içindegi erekşesine toxtalatın bolamız. 72 jastagı ajemiz kölük jürgüzüşü. Mine, menin artımdağı Janar Jağarmay stansiyasında tur. Jaqınıraq tanıs bolayıq. Apa, bolıp qaldınız ba? Bolıp qaldım, kazır toltıradı benzin. Toltıradı. Bugün klientler qalay, boldı ma tapsırız? Dağı şükür, 3-4 klient boldı, jañartan jumısqa aparam. Endişe, kazır men sizdin jolaushuñız bolayın apa? Жақсы, жақсы. Оспанова Бибігүл 72 жаста, Абай ауданының тумасы. Жасым егде тартты деп, қол қусырып отырмайтын кейіпкеріміз техника тілін еркін меңгерген. Соның арқасында қала көшелерінде жолаушы тасып, такси қызметін атқарып жүр. Апа, осы көлік жүргізіп жүргеніңізге қанша жыл болды? Бұл жүргізгеніме мен өзі 57 жасымда отырдым, өйткені көліксіз болмайтын болды саяжайымда. Жеміс жидектерді қолмен тасып автобусқа неткенімді қиналдым. Өзім демікпе ауруым бар. Өте ауыр болды. Содан 3 ай осының несін оқыдым. Шопырлық курсты оқып, кәдімгідей күнде барып, осы праваны алып, содан осы машинаны сатып алып, содан осы мінекей жүргізуші болып жұмыс істеп жүрмін. Осы көлік айдауда қандай қиындықтар бар? Қиындықтары болады әрине енді. Қыста тайғақтарда байқап жүру керек. Кейде көшеде сынып та қалады. Қиыншықтар болады әрине. Саймандардың бәрін ауыстырып отырамыз жаңасын. Онсыз болмайды. Жаңадан 5 жыл 5000 болғанда майын құйып отырамын. Рулевой майын құйып отырамын. Бәрі қымбат, енді қымбат болса да машинаға қарау керек. Онсыз болмайды. Мен қайда барсам да өзі аппарат, қатымға, тойға бәрі жығына осы машинамен жүремін. Такси тізгіндеген әжеге шағар тұрғындары құрметпен қарайды. Қарияның өзі жолаушыларды қаланың кез келген бұрышына еш кедергісіз жеткізеді. Жол ережесін сақтауда қатан қарайтынын атап өтті. Біз ер азаматтар үшін жеңіл деп ойлаймын. Өйткені бұзылған жағдайда өзіміз астына түсіп жөндеп, өзіңіз жаңаға кілтін болса да білеміз. Енді сіз көлікті жөндеуге қалай қарайсыз? Көлікті жеңілдіктерін өзім істеймін негізгі ананың нелерін. Ана бірдеңелерін қысып, бірдеңелерін бұрап, ана нелерін май тексеру, май құю, ішіндегі шаңдарын сүрту, ана нелерін шаң соратын, воздух соратын фильтрлерді тазалау бәрін істеймін оның бәрін. А қазір ақсақалым пенсияға шықты, көбінекей сол істеп маған сөзі дайындап береді. Бибігүл Оспанова 3 баласынан 6 немере сүйіп отыр. Олардың баратын жерлеріне де өзі жеткізетінін айтады. Бос уақытында осылай қалаға шығып, жолаушы тасимын. Бала шағаға масыл болып үйде отырғым келмейді. Әр істің берекесі бар дейді кейіпкеріміз. Азамат Калимбеков, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.